Армыс көрімен тікелей эфирде ақпарат студияда Дархан Рахымжан сурд аудармада Самал Нұрым. Жыл басынан бері 94 миллиард теңге шығын өтеліп, активтер қайтарылды. 5 қылмыстық топ жойылды. Бұл туралы президент қабылдауында болған қаржылық мониторинг агенттігінің төрағасы Жанат Илиманов айтты. Оның сөзінше агенттік 22 қаржы пирамидасының жолын кескен. 11 жасырын казино мен 2 букмекерлік кеңсе жабылды. Бюджет қаржысын жымқыру фактілері бойынша отын энергетика кешенінде коммуналдық қызмет көрсету және газ саласында бірқатар істер келіп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев шетелге заңсыз қаражат шығарудың және ұлттық жобаларға бөлінетін қаржыны жымқырудың жолын кесуге бағытталған бірқатар тапсырма берді. Ал Риддер қаласының жылу жүйесін жөндеуге 8 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Үкімет тиісті қаулы қабылдады. Қаражаттың басым бөлігі қазандықтар мен жылу желілерін жаңартуға бағытталады. Еске салайық, биылғы көктемде Риддердегі нөмірі 6-шы жылу электроорталығында апат болып, шаһар халқы жылусыз қалған еді. Осы аталған орталықты күрделі жөндеуден өткізудің жоспары бар. Бұдан бөлек Семей қаласының коммуналдық инфрақұрылымы да жаңарады. Бүгінде қаладағы 322 шақырымды құрайтын жылу желілерінің 68% әбден тозған. Соның кесірінен былтыр 337 апатты жағдай тіркелді. Толық жөндеу жұмыстарын жүргізуге үкімет 16,3 миллиард теңге қарастырып отыр. Құрғақшылықтан зардап шеккен дихандар несие төлеу мерзімін кейінге шегер алады. Үкіметте өткен жедел кеңесте осындай шешім қабылданды. Премьер-министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі Серік Жұманғариннің айтуынша, аптап ыстық пен жауын шашынның аздығынан кейбір шаруалар зардап шеккен. Сондықтан оларға қолдау көрсетілмек. Әрі биылдан бастап алғаш рет мал азығын жинауға жеңілдетілген бағамен дизель отынының қосымша көлемі бөлінетін болды. Алматыда элиталық аудандағы көп пәтерлі тұрғын үй кешені сүрілетін болды. Сот нысанның құрылысын заңсыз деп таныған. Тұрғындардың көбі жаңа қонысына жуырда ғана көшіп барған. Тіпті 80 отбасы пәтеріне күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп үлгерген. Барлығы құрылыс компаниясының келісімшарт жасасу арқылы сатып алғанын айтады. Жергілікті әкімдіктің хабарлауынша, нысан иелері тұрғын үй кешенін салу туралы жауапты органдарға ескертпеген. Құрылысқа рұқсат қағаздары болмаған. Сондай-ақ тұрғын үйдің орналасқан жері санитарлық аумаққа кіреді. Әлемнен бірер ақпарат. Тайвань аралдарында нөсер жаңбыр жауып, теңізде толқын көтерілді. Аймаққа Доксури атты жойқын дауыл соққы берді. Сағатына 191 шақырым жылдамдықпен жел соғып тұр. Тасқын жүруі ықтимал. Сол себепті бизнес нысандары мен мектептер жабылды. Ел ішінде әуе және паром қатынасы тоқтады. 100-ден аса халықаралық ұшақтың рейсі кейінге шегерілген. Аралдың оңтүстігі мен шығысын жалғайтын теміржол қатынасы да тоқтап тұр. 6000-ға жуық адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бұған дейін Доксури Филиппин аралдарына соққы берген еді. Ал солтүстік теңізде 3000 автокөлік тиеген кеме өртенді. Оқиға Нидерландының Амелан таралы жағалауында болған. Алдын ала мәліметтерге қарағанда кеменің бортындағы электромобильдердің бірінде өрт тұтанса керек. Жалын тез тараған. Төтенше жағдайдан бір экипаж мүшесі қаза тауып 22 адам жараланды. Олардың кейбіреуі өрттен қашпақ болып 30 метр биіктіктен суға секірген. Қазір өртеніп жатқан кеменің бортына буксирлерден су құйылып жатыр. Алайда су көлігі батып кетпес үшін бұл операцияны аса сақтықпен жүргізуде ескерілген. Ал Чилиде мұғалімдер ереуілге шықты. Олар осы әрекеттері арқылы жұмыс істеу жағдайына көңілі толмайтынын білдіріп отыр. Үкімет талабымызды орындасын дейді. Ел астанасы Сантьягода ереуілшілер қолына баннер ұстап, қаладағы басты даңғылға дейін барған. Олар үкіметтің 1981 жылдан бергі қарыз ақшасын қайтаруды, мектептегі зорлық-зомбылыққа қарсы күрес жоспарын дайындауды талап етті. Сондай-ақ зейнетақы төлемдері өтелсін деп дабыл қағып отыр. Айтқандары орындалмайтын болса, тамыздың басында тағы да ереуілге шығуға бел буыпты. Елгір олайық, Шымкентте 3 ауысымды мектептер мәселесі түбегейлі шешілетін болды. Жаңа оқу жылында қалада бірнеше білім ұясы іске қосылады. Сондай ақ жұмыс істеп тұрған мектептердің жанынан қазір қосымша ғимараттар салынып жатыр. Соның арқасында мегаполистегі 23 мыңнан астам оқушы түгел 2 ауысыммен оқитын болады. Жалпы шаһарда алдағы 2 жылда 25 мектептің құрылысы жоспарланған. Алдағы жылы 13 білім ошағы салынады. Барлық білім беру ұйымдарында ағымдағы жөндеу жүргізіліп аяқталу үстінде, сонымен қатар 9 білім беру нысанында күрделі жөндеулер. Алдымыздағы оқу жылына 3 ауысымды
білім беру ұйымдары толығымен жойылады. Адам саудасын тыю үшін халықаралық үкіметтік емес ұйымдар нәтижелі жұмыс істеу керек. Адам саудасына қарсы күресте ұлттық және халықаралық серіктестікті нығайту атты халықаралық конференцияда ақш-тың Қазақстандағы елшісі Даниэл Розенблюм осылай деді. Өйткені бұл әлемдік проблема. Тек полицияның күшімен құлдыққа тойтарыс беру мүмкін емес. Бүкіл әлемдегі адам азаматтық қоғам белсене араласқанда ғана адам саудасы тоқтайды, дейді ол. Мен Өзбекстанда қызмет етіп жүргенде үкіметтік емес ұйымдар полициямен тығыз байланыста жұмыс істегенін көрдім. Қазақстанда да бұл жолға қойылған. Сонымен қатар әр елдің құқық қорғау органдары өзара байланыста болу керек. Біз Орталық Азияда адам саудасымен күрес қалай жүріп жатқанын көріп отырмыз. Бүгінгі форум әр елден келген сарапшылар мен мамандардың тәжірибе алмасып, жаңа идеялар ұсынуына мүмкіндік береді. Астанадағы арба теннисінен Қазақстан чемпионаты басталды. Жеті өңірден 40-қа жуық спортшы келген. Жарыстың бірінші кезеңінде ойыншылар айналма жүйе бойынша сынға түседі. Сосын жартылай финал мен финалдық бәсекелер болады. Айта кетейік, паралимпиадалық спорт түрі әсіресе Ақтау, Ақтөбе, Орал қалаларында қарқын алған. Спортшылар арасында әлем чемпионатынан жүлделі оралғандар да бар. Үлкен теннис коляскаға мінгелі бір жыл болды. Содан бастап қатысып жүрмін. Былтыр 2022 чемпион Қазақстан бірінші турниріміз Алматы қаласында өтті. Содан енді еңбектеніп бірінші орын алдық, чемпион атандық. Сол чемпионның орайымен Италия еліне барып, Сардиния деген қаласында ашық турнир өтілді. Жүлделі екінші орын алдым. Ал семсерлесуден Милан қаласында өтіп жатқан әлем чемпионатында қазақстандық Руслан Курбанов қола жүлдегер атанды. Бұл осы спорт түрінен Қазақстан тарихындағы алғашқы медаль. Әлемдік рейтингте 16-шы орында тұрған ол әлем біріншілігінде алдымен аустралиялық Жозеф Махрингерді 15-14 есебімен жеңді. Содан кейін даниялық қарсыласын ұтып әлемнің бес дүркін чемпионы франциялық Янник Барельді қапы қалдырды. Ширек финалда италиялық спортшыдан басым түсіп қола жүлдеге қол жеткізді. Чемпионатқа 155 спортшы қатысып жатыр. Жеңімпаздарға Париж олимпиадасына қатысу үшін ұпай беріледі. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымыз экрандағы QR кодты сканерлеп Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Алда ауа райы болжамы. Армысыздар, студияда Жанерке Мұса, назарларыңызға 27 шілде бейсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынам. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, жаңбыр жауы ықтимал. Петропавлда күндіз 27, түнде 15 градус жылы. Қостанай мен Павлодарда күндіз плюс 29, түнде Қостанайда 16, ал Павлодарда плюс 17 градус. Көкшетауда күндіз 27 градус нөлден жоғары, түнде 14 градус жылы болады. Орталықта да күн бұлтты, жаңбыр күтілуде. Қарағандыда күндіз плюс 28, түнде 19. Жезқазғанда күндіз 34 градус ыстық, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Семей мен Өскеменде де күн ала бұлтты, жаңбыр жауады, күндіз 29 градус, түнде 14 градус нөлден жоғары. Батыста көшпелі бұлт шығады. Оралда күндіз плюс 31 градус ыстық, түнде 15. Атырауда күндіз 38 градус ыстық, түнде 19 градус жылы болады. Ал Ақтөбеде плюс 33, түнде 16. Ақтауда күн ашық, күндіз 34 градус ыстық, түнде 22 градус жылы. Оңтүстікке қарай ойсақ, Қызылорда, Қонаев, Таразда күндіз 37 градус ыстық, түнде Қызылордада плюс 25, Қонаевта 24, Таразда 22 градус жылыны көрсетеді. Сынаппағанасы Талдықорғанда күндіз 34 градус нөлден жоғары, түнде 21, Түркістанда 39 градус ыстық, түнде плюс 25 градус. Мегаполистерде күн бұлтты, жауын шашынсыз. Шымкентте күндіз плюс 38, түнде 24 градус нөлден жоғары. Алматыда күндіз плюс 37, түнде 24 градус жылы болады. Астанада жаңбыр жауы ықтимал, күндіз плюс 27, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, жаздай жадырап, күндей күлімдеп жүріңіз.